Полярлық шуғыланың адам денсаулығымен табиғатқа тигізер зияны жоқ. Осылай деген мамандар кеше ғана еліміздің солтүстігінде көрініс тапқан құбылысқа қатысты физикалық анықтама берді. Яғни түнгі уақытта түрлі түске боялған аспан, ғарыштан келетін жоғары қуатты зарядталған бөлшектердің атомдармен, молекулалармен әрекеттесу әсерінен пайда болады. Еске салсақ, жексенбіден дүйсенбіге ауған түні төңкерілген түнгі аспан бірнеше минут бойы түрлі түске малынып тұрды. Яғни 15 минут бойы аспан көздің жауналардай алғызыл, сары және жасыл түстерге боялған. Ерекше облысты Ақмола, Қостанай мен солтүстік Қазақстан облыстарының тұрғындары байқады, көбісі таң тамаша болғанмен енді бірі ақыр заманның белгісі деген болжам жасапты. Алайда мамандар шуғыланы ғарыштағы магниттік дауылдың қатты болғанымен байланыстырып отыр. Әсіресе ең көп көрінетін жасыл сары түсті шуғыла от дегенмен күн молекулаларының өзара әрекеттесуінен жерден 240 шақырым биіктікте пайда болады. Егер күн молекулалары азотпен өзара әрекеттесе, қызыл немесе көк түс пайда болады екен. Күндегі белсенді құбылыстар ғарыш кеңістігінде бөлініп, планетаралық күн материясының, яғни плазмасының көп мөлшерінің таралуына әкеліп, жердің магнитосферасы бұзылса, онда бұл бөлшектер осылайша әртүрлі түрге енеді. Шұғылаларды зерттеу біріншіден жерге жақын ғарыш кеңістігіндегі процестер туралы ақпарат жинауға, екіншіден оптикалық сәуле шығарулары бойынша ғарыш бөлшектерінің ионосфераға әсерін анықтауға мүмкіндік береді.